2012-2013 жылдары Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінде сыбайлас жемқорлық бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылғандар саны 17% азайды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-шаралар жөніндегі Республикалық қоғамдық кеңесінің бұл ақпаратын BNews агенттігі жазды. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасы құқықтық статистика және арнаулы есеп жөніндегі комитетінің мәліметінше 2012-2013 жылдары әкімшілік жауапкершілікке тартылған денсаулық сақтау жүйесі қызметкерлерінің саны 50%, тәртіптік жауапкершілікке тартылғандар саны 48%, қылмыстық жауапкершілікке тартылғандар көрсеткіші 17% азайды делінген хабарламада. Сыбайлас жемқорлықтың алдын алу мәселелері Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің ерекше бақылауында тұр. Ал қабылданған іс-шаралар жүйедегі сыбайлас жемқорлық деректерін жоюда оң нәтижелерге қол жеткізуі тиіс. Қазақстан ашық түсті мұнай өнімдерін Ресейге экспорттауды тоқтату туралы заңды қабылдады, аталмыш тыйым туралы хабар агенттігінің сайты жазуда. Себебі елімізде шығарылатын мұнай өнімдерінің көлемі ішкі сұранысты қамти алмай отыр. Жалпы Қазақстан Ресейге бензин, дизель отыны және әуе керосинін экспорттауды жыл басында тоқтатқан еді. Ал Сенаттың жалпы отырысында осыған қатысты тиісті заң жобасы қабылданды. Сондай-ақ Қазақстанға Ресейден мазут, битум секілді қоңыр түсті мұнай өнімдерін әкелуге жыл соңына дейін тыйым салынды. Ал бензин, дизель отыны, әуе керосин сияқты ашық түсті мұнай өнімдерін Ресейден тасымалдау жалғаса береді. Қазақстан үшін бұл өте пайдалы шарт деп есептеймін. Себебі біздің елімізде 75 миллионнан астам тонна бензин бар, 400-700 мың тоннадай дизель мұнай өнімдерін алып отырмыз. Оның бәрін біздер кедендік одақтың және Евразиялық одақтың арқасында басқа жерден, еш жерден іздемей осы одақтас елімізден алып отырмыз деп мәлім етті Қазақстан Республикасының мұнай және газ министрі Ұзақбай Қарабалин. Астанада Қазақстанның бас прокуратурасына және Астана қаласының прокуратура органдарына өтінімді халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы жолдаудың жаңа пилоттық жобасы іске қосылды. Жаңашылдық туралы бақ.кз порталы жазып отыр. Олар заңның немесе нормативтік құқықтық актілердің бұзылу фактілері, субъектілер жұмысында кемшіліктер туралы хабарлай алады. Сондай-ақ қылмыстық, азаматтық, әкімшілік құқық бұзушылық істері бойынша сот актілеріне наразылық өтініштерін де білдіруге мүмкіндік бар. Бас прокуратура мен Астана қаласының прокуратура органдарына халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы өтінім жолдау үшін азаматтан жеке куәлігі мен нақты тұрғылықты жері немесе жұмыс істейтін орны туралы мәлімет қажет. Керек болған жағдайда халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкері азаматтан анықтау үшін қажетті басқа да мәліметтерді талап ете алады. Егер азамат өз туралы ақпарат беруден бас тартса немесе жалған ақпарат берген жағдайда аталмыш орталық қызметкері өтінімді қабылдамауға құқылы.